Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Қадірменді студия қонақтары, хабарымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі күн тәртібі бағдарламасында атом электростанциясы салу мәселелерін жан-жақты талқылайтын боламыз. Хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Жанайдар Тоқсоба, Қазақстан Республикасы энергетика министрлігінің атом энергетикасы және өнеркәсібі департаменті атом энергетикасы басқармасының басшысы. Нұржан Демеуов, саясаттанушы, ғалым. Келесі қонағымыз Айсұлу Нұғыманова, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті ядролық физика, жаңа материалдар және технологиялар халықаралық кафедрасының PhD докторы. Бізбен Zoom арқылы байланысқа шығып тұрған қонақтарымыз бар. Медеу Әбішев, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің теориялық ядролық физика кафедрасының меңгерушісі, сондай-ақ тағы бір спикеріміз Zoom арқылы қосылып тұр. Бекет Кенжеғұлов, Дос Мұхамбетов атындағы Атырау университетінің профессоры, техника ғылымдарының докторы. Қадірменді спикерлер, ең алдымен сіздерге хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Қадірмен, ең алғашқы сұрақты энергетика министрлігінің өкілі Жанайдар Тоқсобамызға өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы енді осы атом электростанциясы құрылысын салу бағытында алдағы атқарылатын жұмыстар, жоспарлар туралы ең алдымен әңгімелеп берсеңіз. Ассаламу алейкум, қадірді көрермендер. Ассаламу алейкум. Бүгінгі күні өздеріңізге мәлім, осы былтырдан бері халықпен бірге белсенді ақпараттық жұмыстар атқарылып жатыр. Ол еліміздің барлық өңірлерінде энергетика министрлігімен осы атом саласындағы ұйымдардың өкілдерімен қатысуымен АЭС салу мәселесі бойынша жария талқылаулар жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ осы атом саласының сарапшылары халықтық штабты құрамында АЭС салу және референдум өткізу туралы түсіндіру жүргізу бойынша халықпен көшпелі кездесулерде өткізіп жатыр. Егер де референдумның шешімі оң болған жағдайда, біз әлеуетті жеткізушілермен, бағана вендорлар дейміз ғой, солардың терең келіссөздерді жалғастыруды жоспарлап отырмыз. Бұл түпкілікті шешім Қазақстанның ұлттық мүдделерімен ұсынылатын шарттар негізінде қабылданатын болады. Сол жұмыстар келешекте атқарылатын болады. Жаңа өзіңіз вендор деп айтып қалдыңыз, жалпы енді үміткер мемлекеттерді бір атап өтсеңіз, қазіргі осы негізінен 4 мемлекет бар ғой. Солардың мүмкіндіктері қандай? Ол 4 мемлекет, манағы Оңтүстік Корея мемлекеті, Қытай, Ресей және Франция мемлекеттері. Қазіргі таңда бүкіл әлемде 415 реактор істеп тұр, соның 60 жаңадан іске қосылатын 61 реактор соғылып жатыр. Соның басым бөлігін манағы 4 вендор салуда. Сол мүмкіншіліктерді ескере отырып, осы 4 вендорлар таңдалған болатын. Енді осылардың ішінен іріктеу осы референдум өткеннен кейін жүргізіледі. Әлбетте. Енді жалпы көпшілікті алаңдататын тағы да бір сұрақ, бұл енді осы атом электростанциясын салуға кететін қаржының жобамен мөлшері қандай болады? Ол бүгінгі таңда 10-12 миллиардтай сомасы кетуі мүмкін. Доллар ма, евро ма? Доллар. Бірақ ол қазіргі таңда референдум мұң шешім қабылдаған кезде ол вендорлармен сөйлесу арқылы қандай қаражатта, қандай айтамыз ғой, как мы это будем с ними договариваться, то есть келісім шарттарым бойынша қалай шешіледі. Бір бөлігін мүмкін біз төлерміз, мүмкін бүкіл жобаның бәрін солар өздері алып шығар, оның бәрі келешекте жалғасатын болады. Иә, сол таңдау жасалғаннан кейін әрі қарай келіссөздер жүргізіліп, соның нәтижесінде белгілі болады. Оның жартысын мемлекет бола ма, немесе сол инвестордың өзі толықтан мойнына ала ма, ол мәселе сол кезде шешіледі. Жақсы. Енді қазір біздің хабарымызға қатысып тұрған тағы да бір спикеріміз Жанайдар, өзіңізге сұхбаттарымызды, сұрақтарымызды қойдық. Енді Нұржан мырза, сіздің де пікіріңізді естісек, жалпы енді саясаттанушы ретінде қазір қоғам тарапынан әрине әртүрлі алаңдаушылықтар бар ғой. Мысалға осы атом электростанциясы салынған күнде қандай мәселелерге назар аударуымыз керек? Сіз енді саясаттанушы ретінде осы сараптама жасап жатқан шығарсыз, қандай бір сараптамалық ойларыңыз бар? Енді атом электростанциясын салу бойынша әңгіме ол
көптеген уақыт бойы талқылауда. Мысалы, 90 жылдарда бастап, енді жалпы АЭС ол Қазақстанға қажет пе деген сұрақ болған кезде негізі қажет. Өйткені біз білетін оңтүстік аймақтарда көптеген халық шоғырланған, яғни және де олардың энергияның тұтыну өсімі өте жоғары деңгейде. Яғни АЭС-тің салынуы ол негізінен бір жағынан керек. Өйткені өзіміздің энергиямызды тұтынаймыз және басқа елдерден энергия сатып алмаймыз. Бұл яғни біздің экономикалық қауіпсіздікке әсер білдіретін тақырып. Жақсы, енді мен келесі сұрағымды Айгүл ханым өзіңізге қояйын. Сіздер осы Евразия ұлттық университетінің ядролық физика, жаңа материалдар және технологиялар халықаралық кафедрасының маманы екенсіз. Жалпы қазір енді біз енді атом электростанциясын салған күнде құрылысы басталған жағдайда біз мамандарды дайындау барысында осы бағытқа арнайы бір мамандандырылған жүйелер іске қосыла ма, оқу бағдарламалары? Енді бұл арада да енді бізге болашақта қазір осы уақытқа дейін дайындап келген мамандарымыз бар ғой, бірақ әрі қарай да енді осы таза атом электростанциясына қажетті мамандарды дайындау мәселесіне де мән беруіміз керек қой. Енді өйткені бұл енді жаңадан қолға алынған құрылыс, жаңа мамандар керек деген сияқты. Осы уақытта қандай жаңа оқу бағдарламалары қолға алынады? Иә, әрине, Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде осы атом энергетикасы саласына ядролық физика мамандығы бойынша білім беру бағдарламасы оқытылады. Жаңадан атом электростанциясы салынған жағдайда біздің білім алушылар осы бағытта жұмыс жасай алады. Ядролық физика мамандығы бізде бакалавр 5 жылдық оқытылады, және әрі қарай 2 жыл магистратура, 3 жыл докторантура деңгейінде білім алады. Одан бөлек жаңа материалдар, наноматериалдар және нанотехнологиялар, медициналық физика мамандығы бар, магистратура. Енді осы биылғы 25-ші жылдан бастап біздің жоспарда жаңа мамандық ашу көзделіп отыр. Ол осы радиациялық қауіпсіздік мамандығы бойынша. Оны біз бір жылдық профильді бейінді бағдарлама ретінде оқытуды бастайын деп отырмыз. Одан бөлек радиоэкология, ядролық энергетика бағытында осындай жаңадан мамандықтар ашу көзделіп отыр. Ол тек қана магистратура емес, мүмкіндік болып жатса докторантурасында да оқытуға сондай ниеттіміз. Жақсы, енді бұған дейін бізде мысалы болашақ бағдарламасы болды ғой, сол болашақ бағдарламасы мен осы ядролық физика, осы атом энергетикасы мәселелеріне қатысты мамандар оқып келді ме? Иә, біздің кафедрамыздың... Қаншалай сондай мамандар бар сіздердің университетте? Енді 2009 жылы ядролық физика, жаңа материалдар және технологиялар халықаралық кафедрасы болып құрылған. Біздің ол... Оған дейінде де ядролық физика мамандығы шығарылды, жаңағы түлектер. Осы уақытқа дейін дайындалған мамандардың саны 1000-1200-ге дейін болады. Олар көбінесе жаңағы магистратура, докторантурада жүргенде білімдерін шыңдап, ғылыми тәжірибеден, ғылыми тағылымдамадан өтуге шетелге жіберіледі. Ол кәдімгі білім беру бағдарламаларында қарастырылған. Жақсы, қазір бізбен байланысқа шығып тұрған Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің теориялық ядролық физика кафедрасының меңгерушісі Медеу Әбішев мырзаға да сұрақтарымызды қойсақ. Медеу мырза, жалпы біздің осы Қазақ ұлттық университетінде дайындалып жатқан мамандардың легі қандай? Қазір енді алдағы уақытта қандай жобалармен айналысатын боласыздар? Бүгінге дейін сіздердің қандай жетістіктеріңіз бар? Енді біздің университетке келетін болсақ, бізде ядролық физика кафедрасы 1960 жылы ашылған. Оған дейін эксперименталдық физика кафедрасы деген болған. Соның ішінде осы ядролық физикаға байланысты зерттеулер жүргізілген. Енді 60 жылға байланысты айтылып қалған, ол 1957 жылы ядролық физика институты құру бойынша шешім қабылданды. Міне сол құрылғаннан кейін осы жерде Тәкебаев Жарбаға ағамыздың басшылығымен осы кафедра құрылды. Енді сол кезден бері біз осы
ядролық физика институтына және тағы да басқа жерлерге мамандар дайындап келдік. Яғни 60 жылдан бері мамандар дайындалып келе жатыр, ғылыми зерттеулер жүргізіп келе жатыр. Ядролық физика институтында біздің университеттің филиалы болды. Біздің аспиранттардың бәрі сол жерде жатақхана болған. Ойдағырда сонша жылдар бойы, яғни қазір қарап тұрсаң 60 жылдан аса уақыт бойы мамандар дайындалып келе жатыр. 70-ші жылдары реактор салынды осы Алатауда мына ядролық физика институтында. Сол бері ол ядролық физика келесі дәрежеге өтті. Сәйкесінше циклотрон үдеткіштер және тағы басқа құрылғылардың келуімен, яғни зерттеулердің деңгейі арта бастады. Радиациялық материал тағы да басқа бағыттар бойынша, яғни ол жан-жақты зерттеулер жүргізіле бастады. Яғни Совет одағының деңгейі едәуір биік деңгейде болған. Енді қазіргі уақытқа келсек, енді біз тәуелсіздік алғаннан бері Сібір полигоны жабылды. Ол жабық организациядан енді ашылып, оны ұлттық ядро орталық деп құрылды. Енді ол қазіргі уақыт алған кезде осы айтады ғой, жаңа реакторлар бар, барлық негізгі құрылғылар бар. Қазақстанда екі орталық бар, яғни біреуі ұлттық ядролық орталық, екіншісі ядролық физика институты. Екеуінде де реакторлар бар, зерттеу реакторлар бар. Сәйкесінше мамандар сол жерде жұмыс істейді. Яғни біздің түлектердің бәрі осы орталықтарда тәжірибеден өтіп, өзінің дәрежесін жоғарылатады. Және оған қоса біз мысалы бүкіл дүниежүзіндегі айтады ғой, алдыңғы қатарлы ядролық орталықтарға біз өзіміздің мамандарымызды жібереміз. Олар тағылымдамадан өтіп, қазірдің өзінде мысалы бізде қос диплом бағдарламасы, ол Жапониямен бар, мысалы Ресеймен бар, қазір Франциямен жасап жатырмыз. Біздің балалар мысалы ақшыда оқып жатыр, мысалы Аризонадағыдан кейін бар, қазір MIT-мен келісіп жатыр. Батыс жақтан кезде мысалы CERN-мен келісім қойылды кезінде, CERN-ге мүмкіндік бар сол жерде жұмыс істеп тұр. Енді осыдан айтамын алған кезде, енді бізде бұрыннан бар ғой байланыс. Біз Дубнан мысалы, Дубнан біріккен ядролық институт дейді, ядролық зерттеу институты деп атайды. Ол жерге біз қос дипломды бағдарламай ма, как раз осы жан жақты консенсус дейді ғой, жаңа келісімшарт бар. ЕНУ, КазГУ, одан кейін барып Дубна және ядролық физика институты. Басқа айтқанда ядролық физика институтымен біз тығыз байланыстамыз. ЕНУмен бірге. Енді бір сөзбен айтқан кезде, біз атом электр станциясын салған күннің өзінде онда қызмет ететін мамандарымыз, мамандарымыздың әлеуеті де және саны да жеткілікті деп айтуымызға толыққанды мүмкіндік бар ғой, иә? Иә, мамандар жеткілікті. Енді әрине АЭС деген енді өзінің ерекшелігі бар да, сондықтан ол қандай белдік келгеніне байланысты олар сертификациядан өтеді. Оның ұзақтығы енді 4 жылдан 6 жылға дейін уақыт алады. Енді АЭС салуды бастаса, онда біз сол шешім қабылдағаннан бастап мамандарды дайындай бастаймыз. Бірақ ол негізгі, енді айттық қой, 4-6 жыл деп отырғанымыз, ол жоғары білімі бар маман. Яғни ол арнайы реакторда қалай жұмыс істеу керек деген сияқты өзінің ерекшеліктері бар, соған байланысты сол компанияда тағылымдамадан өтеді и сертификат алу керек. Сәйкес сертификаттың өзінің допустары болады, және әртүрлі деңгейі болады ғой, реакторға қаншалықты жақын болады. Сол себепті, бірақ уақыт жеткілікті. Яғни ол шешім қабылдай салысымен іске кірісіп кетпейді ол, сондықтан сонша уақыттың бәрі болады. Мамандардың бәрін дайындау үшін керек болады. Әрине, егер АЭС ашамыз десе, онда сәйкесінше жаңа мамандықтар ашылатын болады. Бізде енді ресейдің МИФИ, ұлттық ядролық зерттеу университеті деп аталады, МИФИ ең басты университет қой Россияда. Соның филиалы біздің университетте ашылды. Ол жерде мамандар дайындап жатыр, бірақ қазірше ол ғылыми мамандар. Егер енді АЭС салынамыз дейтін болса, онда инженерлік мамандарды да дайындай бастайды. Ол жерде бір кем дегенде 4-5 инженерлік мамандықтар АЭС-ті қамтамасыз ететін ашылу қажет. Ол енді МИФИ филиалы болғандықтан, енді не дейді жаңағы, егер орыстар салатын болса, енді точно ол жерде басқа біреулер салатын болса, онда жақсы. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, халықаралық ынтымақтастық мамандармен қоса жүріп жатыр деп, сол бойынша сіздердің бірлескен осындай халықаралық атом өнеркәсібі ұйымдарымен болсын, ғылыми зерттеу мекемелерімен болсын жүргізіп жатқан бір жобаларыңыз бар ма? Қандай бір жетістіктерді атап өтуге болады? Әрине, мысалы ядролық реактордың материалдары бойынша бізде лаборатория бар. Сол лабораторияның адамдары Жапониядан солардың жасаған материалдарын алып сынақтан өткізеді. Сол бойынша ол Жапония қаржыландырады оны, сол бойынша зерттеулер бар.
енді реакторларды мысалы ядролық физика институтында халықаралық жобалар бар. Ол жерге біздің мұғалімдер, яғни біздің кафедрада істейтін адамдардың осы мамандану бойынша барлығы ядролық физика институтында да сәйкесінше ғылыми қызметкер болып істейді. Яғни екі жақты жұмыс істейді. Яғни олар да толық штатта отырған адам бізде қосымша да істейді. Біздің толық отырғандар олар да қосымша да істейді. Сәйкесінше біздің студенттердің бәрі сол мысалы реактордан өтеді, ускорительдан өткіштен өзінің практикасын өтеді. Сәйкесінше ғылыми проекттарға соның ішінде, яғни ғылыми жобалардың ішінде отырады барлығы. Сәйкесінше айттым ғой жаңағы қос бағдарлама, қос дипломдық бағдарлама бар деп. Мысалы бізде екі PhD докторант Японияда, біреуі Осака университетінде, біреуі Хоккайдо университетінде осы мамандық бойынша, ядролық физика бойынша, біреуі ядролық медицина бойынша. Сол бағытта бізде біріккен ғылыми зерттеулер жүргізіп жатырмыз. Жақын арада бір проект ұтып алдық, ол бойынша жаңағы Хоккайдо университетінде ядролық реакциялар бойынша және радиопар препарат дейді ғой, ядролық медицинада қолданатын пар препараттарды алудың жаңа әдістерін бойынша зерттеулер жүргізіп жатырмыз. Жақсы, рахмет сіздің мәліметтеріңізге. Қазір мен келесі сұрақты Жанайдар мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы енді атом өнеркәсібі ертең біз мына атом электр станциясын осы референдум арқылы салу жөніндегі шешім шығатын болса, бұл саланы әрі қарай дамытудың бір жаңаша бағдарламалары қажет болады ғой. Сол уақытта мысалға арнайы бір тұжырымдамалар дайындала ма, немесе бір арнайы бағдарламалар бола ма, осы уақытта қандай жұмыстар атқарылады? Өйткені енді бұл атом электр станциясын салғаннан кейін жаңа мамандар дайындау болсын, жалпы қай саласында болсын жаңаша бағыттар қолға алынатындығы белгілі ғой. Сол уақытта қандай жоспарлар бар? Негізі мынау АЭС құрылысы көптеген энергетикалық және экологиялық міндеттемелерді шешеді. Парижское соглашение бар, өзіміздің 2060 жылға дейін бейтараптыққа жеткізу стратегияларымыз бар, соларды және атом энергетика саласындағы ғылыми зерттеулер мен білім беру бағдарламаларын дамыту үшін жаңа мүмкіндіктер ашады. Бұл ғылыми зерттеулер мен технологиялық әзірлемелер жүргізу арқылы халықаралық әріптестермен бірлескен жобалар Қазақстанда тек уран өндіру ғана емес, осы саладағы жоғары технологиялық шешімдерді де көшбасшы ретінде өзімізді көрсетуге болады. Және мұндай шешімдерге бұл бағанағы ядролық медицина дедік, және мұнай газ секторы үшін радиоизотоптар өндірісі, электроника, атап айтқанда мынау жартылай өткізгіштер және баспалы платалар өндірісі жатады. Және бұл жоба іске асқан жағдайда елімізге инвестициялар мен салық түсімдерін қамтамасыз етеді. Және сонымен қатар материалдар мен жабдықтар өндірісіндегі құзыреттілік деңгейін арттыруға, осы елдегі технологиялардың дамуына елеулі үлес қосады. Сонымен қатар айта кетсек, құрылыс кезінде осы 8000-ға жуық жұмыс орны пайда болады. Пайдалану кезінде 2000-ға жуық жұмыс орны пайда болады. Және тағы бір айта кететін жайт бар, ол атом саласындағы бір жұмыс орны аралас салада 10 жаңа жұмыс орны ашады. Мінекей осындай қосымша жұмыстар ашылады ғой. Осындай АЭС-тің құрылысы осындай мультипликативтік әсерге әкеледі. Жақсы, енді біз мына уранды өндіру жағынан алдыңғы қатарлы мемлекеттердің ішінде екендігіміз белгілі. Жалпы енді осы атом электр станциясы іске қосылған кезде оның негізгі қамтамасыз ететін уран таблеткалар біздің мына Үлбі металлургия зауытында шығатын таблеткалар осыған жарамды бола ма? Біз өзімізді өзіміз қамтамасыз ете аламыз ба? Әрине қамтамасыз ете аламыз. Әрине. Ондай мүмкіндік бар. Мүмкіндік бар. Жақсы. Енді тағы да бір мәселе, бізде мысалға осы уранды байыту мәселесінде басқа мемлекеттерден, біз енді көрші мемлекеттерден, оның ішінде мына Ресейден байытылған уранды алатындығымыз белгілі ғой. Жалпы енді оны болашақта біздің өзіміз байыту мүмкіндіктерін жасай аламыз ба? Оған бір жоғары технологиялық үлкен мүмкіндіктер керек қой. Әрине қаражат та керек екендігі белгілі. Бірақ оған біртіндеп біз қол жеткізуге мүмкіндігіміз бар ма? Біртіндеп, әрине біртіндеп қол жеткізуге болады. Себебі мынау мәселен өз елінде бірінші рет атом электр станциясын салып және осы жолға ары қарай дұрыс шешім қабылдап жол жүрген жағдайда жаңа технологияларды трансферттеру арқылы сол технологияларды өзімізге алып келуге болады. Бұл әрине бағана айттым ғой, мультипликативтік әсер болып табылады. Оның бәрі осы елімізге атом саласы дамыған кезде, дамып келе жатыр, сол одан әрі дамыған кезде ондай әсерлер әрине туындауы мүмкін.
Жақсы. Онда мен келесі сұрақты қазір біздің студиямыздағы қонағымыз Нұржан Мырзаға қояйын. Жа, саясаттанушы ретінде сізден қоғамның пікірін саралап жүрсіз ғой. Мысалы, қазір мына экологиялық мәселелерге байланысты мына Балқаштың суы тартылып кетпей ме? Жалпы енді бұл адамдардың денсаулығына зиянды емес пе деген сияқты мәселелер көп талқылауға түсіп жатыр. Осы бағытта сіздің енді бір жағынан саясаттанушы ретінде сараптамалық жұмыстарға байланысты өз пікіріңізді жеткізсеңіз. Жалпы 2023 жылы біз білетін халықаралық ұйым МАГАТЭ деген олар Қазақстанға келген болатын. Олар өздерінің сараптамаларын жасады және Балқаш көлі оларға негізі ыңғайлы деп есептеліп жатыр. Олардың жаңағы өздерінің отчеттарында, яғни есептеулерінде. Сосын бір жағынан мен жаңа айтып кеттім. Оңтүстік аймақ, мысалы, Алматы облысы, ол Қызылорда облысына дейін, мысалы, енді қаншама адам тұрады сол жақта. Және осы АЭС жалпы энергетикалық қауіпсіздікке өте жақсы айқын әсер білдірет. Мысалы, жалпы нау, экономикалық тиімділікпен қарастырғанда бізге көрші елден энергия сатып алғанша өзіміздің энергиямызды жасамасқа неге? Сондай сұрақ туындайды. Яғни өзіміздің АЭС-іміз осы Балқашта бүкіл оңтүстік өңірлерді қамтиды, орталық аймақтарды қамтиды, мысалы Қарағанды облысын, бұл бір. Және жаңа сіз айтып кеттіңіз, халықтың шешімі бойынша. Енді бұндай күрделі сұрақ референдумға шығып отқаны, яғни бұл халықпен келісу деген сөз ғой. Ол жай ғана халықтың пікірін білу. Иә. Сол бойынша қорытынды шығару ғой енді, иә. Иә, 6 қазанда, яғни референдум болады, сол жақта, яғни халық өзі таңдайды, салыну керек па, салыну керек емес па. Яғни бұл халықпен келісу деген сөз, халықпен талқылау, халықтың ойын білу деген сөз ғой. Жақсы. Қазір онда бізбен байланысқа шығып тұрған тағы бір маман, Дос Мұхамбетов атындағы Атырау университетінің профессоры Бекет Кенжеғұлов мырзамен де байланысқа шықсақ. Бекет мырза, сәлеметсіз бе? Жалпы енді осы атом электростанциясын салу мәселесіне байланысты өз ойыңызды, пікіріңізді ғалым ретінде, маман ретінде жеткізсеңіз. Сәлеметсіздер. Осы референдумның күні белгіленгеннен кейін Атырауда Атырау облыстық халықтық штаб құрылып, штабта бірнеше топ жұмыс жасалып жатыр. Бұқаралық халықпенен сосын ұжымдармен кездесіп жатырмыз. Енді әрине біріншіден ұжымға біз айтып жатқанымыз кездескенде референдумның 6 қазанда болатындығы, оған өзіңнің баруың керек, бұл азаматтық позицияң екендігін түсіндіріп жатырмыз. Ал екіншіден бұл жерде бір ғана сұрақ, атом электростанциясы Қазақстанға қажет пе деген. Әрине бұл жерде біз айтып жатырмыз, сіздер әрине дауыс беру өз құқыларыңыз, дегенмен де оң шешім қабылдағандарыңыз дұрыс. Себебі бізге Қазақстанға АЭС өте қажет деп түсіндіріп жатырмыз. Оның бірінші қажеттілігі, мына жаңа әріптестерімді айтып жатыр ғой, электр қуатының тапшылығын жою. Қазірдің өзінде бізде электр қуатының тапшылығы бар деп мамандар айтып жатыр. Мысалы, біздің батыс өңірі негізінен мынау Ресейден алып отырмыз, импорттап жатырмыз. Ал оңтүстік өңірі осы Қырғыздан алып отыр деген мамандардың пікірлері естіліп жатыр бізге. Ал бірінші осы тапшылықты жою. Екінші, жаңа өздеріңіз айтып кеттіңіздер, жаңағы Париж келісімін айтып жатсыздар. Париж келісіміндегі жасыл экономика, таза экология деген жаңа қағидаға Қазақстанның сәйкес келуі. Үшіншіден енді осы АЭС-ке қолданатын отын көзі, жаңа ураннан бастап таблеткеге дейін бәрін өзімізде бар екендігі, өзімізде шығып жатқандығы. Ал төртіншіден енді халыққа біз түсіндіріп жатқанымыз, егер атом энергетикасын тұтыну 1%-ға өссе, онда жалпы ішкі өнім 0,32%-ға артатындығын айтып жатырмыз. Ал енді зиянына келгенде, әрине халықта көптеген пікір, көптеген екі түрлі ой бар. Әрине оның өзі бір заңдық, себебі олар атом туралы әңгіме айтқан кезде бәрінің ойына сонда қорқыныш, үрей пайда болады. Әрине оның бәрі заңдылық. Осының бәрін енді біз түсіндіріп жатырмыз. Себебі қазір бұл атом энергетикасы ол жаңағы жарылысқа емес, бейбіт өмірге арналған, сондықтан да бұл жерде зиянның жоқтығын. Сосын жаңа әріптестеріміз айтып жатыр, қазіргі мынау реакторлардың ішіндегі блоктар жаңа буын, 3+ деген буын, бұлардың өзіндік ерекшеліктерін бар екендігін.
қазір мына ғылымның дамып, технологияның дамып жатқан мезгілінде ол жаңағы жаңадан қосылған сол реактор ішіндегі блоктардың бұғындары өздері бір өрт шықса, я болмаса тағы да сондай ыңғайсыз жағдай болған кезде оқшауланып жаңағы жабылып қалатындығын айтып жатырмыз. Міне осы мәселемен халықты түсіндіріп жатырмыз. Халықтың арасында әрине осы қауіпсіздік мәселесі көп алаңдатады. Қауіпсіздік мәселесін бұны біз жақсы түсіндіріп жатырмыз. Жаңағы тіпті біз мынандай да айтып жатырмыз. Бұл жаңағы қай мемлекет салса да жаңағы айтып отырсыз ғой, бірнеше қаражат бөлінеді, бірнеше миллиард доллар деп. Соның тіпті 30%, 40%-на дейінгі қаражат сол қауіпсіздік мәселесін қамтиды деген сөздер айтып жатырмыз халыққа. Ал сосын халықтың ішінде тағы да мынау жаңағы Балқаш бассейні айтып жатсыздар ғой, су мәселесін де айтып жатыр. Бұл су мәселесі азайып кетпей ме деп. Оған біз мысал ретінде мынау Белоруссияда салынған АЭС-ті мысал айтып жатырмыз. Ол жерде 2400 мегабайттық АЭС салынып, ол жерде жаңағы салқындатуға суды пайдаланып жатыр. Сонда ол жерде жылына 63 миллион текше метр су кетеді екен, пайдаланылады екен. Ал сол 63 жаңағы миллион текше метр су дегеніміз ол мына Балқаш көлінің бір жылда буланатынының 0.33% ғана екен. Онша көп емес екендігін айтып жатырмыз. Өте аз мөлшерде дейсіз ғой, иә. Иә, аз мөлшерде екенін айтып жатырмыз. Жаңа ғана үлкен жаңағы әріптесіміз айтты ғой, МАГАТЕ-нің мамандары келіп 23 жылы осы Балқаш көлінің жанынан салған дұрыс екендігін жаңағы негіздеді деп. Оның үстіне сосын халыққа түсіндіріп жатырмыз. Бұл АЭС салуға біз егер келісім берсе халық, енді әрине бір зайырлы мемлекетпіз, демократиялы мемлекетпіз, сондықтан халықты пенен санасып жатыр, оған өте риза халық. Ал егер сол келісім бергеннің өзінде бұл АЭС-ті салу бір жылдық, екі жылдық жұмыс емес, ол кем дегенде 10 жылдың үстінде созылып кетуі мүмкін. Оған дейін тағы да неше түрлі технологиялар іске қосылуы мүмкін. Мысалы осы жерде біз құрғақ технологияны түсіндіріп жатырмыз халыққа. Су, ауа мен салқындату мәселесін. Міне халыққа неше түрлі жан жақты жаңағы түсіндірме сөздіктерді жүргізіп жатырмыз. Жақсы, Бекет мырза, тағы да бір сұрақ. Мысалға енді көпшіліктің ортасында әртүрлі сұрақтар бар ғой, соның бірі осы құрылысты қадағалау, оның қауіпсіздігі мәселесін қадағалау деген сияқты, сол өте халықаралық деңгейде де және қоғам тарапынан да қадағалауда болса деген де бір пікірлер айтылып отыр. Бұл уақытта сіздердің тараптарыңыздан да ондай сұрақтар қойылды ма сіздерге? Қандай жауап бердіңіздер? Өте жақсы қойылды. Жақында ғана осы бірердің турасында үлкен делегация келді. Делегацияның ішінде сол анау біздің жаңа айтып жатырмыз ғой, Алматыдағы ядролық физика институтының директоры Саябек Қуанышбекұлы келді, Сақипов. Сол кісінің айтуы бойынша бұл МАГАТЕ-нің жоғарыдан бақылауының, МАГАТЕ-нің бақылауы 24/7 деп сөйлеп түсіндірді. Үлкен бақылауда болады қауіпсіздік. Әрбір қимыл әрекеттің бәрі. Сондықтан да бұл қауіпсіздік шарасы өте қатаң қаралады деп ол кісі халықтың алдында бізбен бірге түсіндірме сөздік айтты. Жақсы, рахмет сіздің мәліметтеріңізге, пікіріңізге. Енді Жанайдар мырза, жаңа айтып отырмыз ғой, мына су мәселесі, әсіресе мына Балқаштың неге таңдалуы мәселесіне байланысты да сіздердің өздеріңіздің тұжырымдарыңыз бар. Осы министрліктің де арнайы бұл жердің әдейі таңдалмағандығы белгілі. Бұл арада жаңа мамандар да айтып жатқандығы белгілі, бұл енді Балқаштың суының тартылып кетуіне ешқандай әсер болмайды деген мәселені жиі айтып жатыр. Бұған байланысты сіздің де өз тұжырымыңызды министрліктің өкілі ретінде өз ойыңызды айтсаңыз. Біздің спикер негізі дұрыс айтып кетті. Шынымен бұл табиғи буланудың 100-33% құрайды АЭС-тегі қолданатын су. Негізі су қоймаларында атом электр станциясын салу бұл әдеттегі тәжірибе. Және әлемде бірде бір ел атом электр станциясының жұмысын су объектілерінен үшін қиындықтарға тап болған жоқ. Балқаш көлінен шыққан су тек станцияны салқындату үшін пайдаланады және көлге ешқандай пайдаланылған су қайтарылмайды. Бұл бір жақты процесс. Суды алады және қайтармайды. Мінекей осы спикеріміз бәрін дұрыс айтып кетті, мен ол кісіге толық қосыламын. Сол министрліктің осы несі мәлімдемесі де осындай болар.
Жақсы. Нұржан Мырза, енді тағы да осы АЭС салу мәселесіне байланысты енді түрлі сараптамалық жұмыстар жүргізіп жатқан шығарсыздар. Қандай мәселелерге де тағы назар аударуымыз керек? Және қоғамдық бақылау мәселесі, құрылысы қалай жүреді, бұл салынып кеткен жағдайда бізде енді бір үлкен бір дендеп кететін бір жаман ауру бар ғой, жемқорлық деген мәселе бар. Сол бойлап кетпей ме, мысалы ана бөлінген қаражат ертең талан-таражға ұшырап кетпей ме деген де сұрақты қоятын көптеген адамдар бар екендігі белгілі. Бұған сіздер қандай түсініктеме беріп жатсыздар? Әлбетте, мынандай сұрақтар өзінің орнын табады бұндай үлкен күрделі тақырыпта. Жалпы ең бірінші сұрақ ол негізі кадрлар бойынша. Яғни әлеуетіміз жетеді ме, жетпей ме деген бе? Yeah. Біріншіден, екіншіден біз осы енді бізге салатын АЭС-ті салатын компаниялар олар шетелден келген, мысалы олар Оңтүстік Корея, Франция, Ресей Федерациясы және Қытай Халық Республикасы мысалы да. Сол осы төрт мемлекеттен келген компаниялар ол салын тастайды жарайды АЭС-ті. Ал ертең оның сервисі бар мысалы, қызметтері бар. Жыл сайын мысалы олардың мамандары келу керек. Біз оған біз дайынбыз ба? Бұл екінші сұрақ. Үшінші сұрақ, жаңағы сіз өзіңіз айтқандай, жемқорлық сұрағы бойынша ол халықаралық ұйымдармен, жаңағы МАГАТЭ және де басқа да халықаралық ұйымдар қадағалайды біздің құрылысымызды. Бірақ әрине бұл жақта аса зор ол кадрлар мәселесі деймін. Неге? Өйткені біз өзіміз кадр сұрағы бойынша өзіміздің мамандарымыз жете ма, жетпей ма, ол үлкен сұрақ негізі. Және де бұл қоғамда біз білетін, мысалы жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой, әріптесіміз, 31 мемлекетте 415 атом ядролық реакторлар бар. Оның тарихта үшеуі жаман оқиғамен байланысты, мысалы Фукусима, Чернобыль және де Америка Құрама Штаттарында болды. Біздің Қазақстанда ондай мәселе туындай ма, туындамай ма, ол үлкен негізі сұрақ. Және біз оған дайынбыз ба? Жақсы. Жанайдар Мырза, енді келесі сұрақ тағы да өзіңізге. Жалпы енді жаңа мамандарды дайындау бағытындағы жұмыстарға байланысты тағы да қандай жоспарлар алда көзделіп отыр? Мысалға түрлі шетелдерменен байланысты тәжірибе алмасу мәселесі ертең мына АЭС-ті салған күннің өзінде де бізге мамандардың біліктілігін арттырып отыру керек қой. Сол бағытта қандай жоспарлар бар? Бұл сұрақ негізінен Еуразиялық ұлттық университетіне қойылған дұрыс болар деп ойлаймын. Өйткені мамандарды даярлау осы ғылым және білім беру саласындағы органдарға немесе соларға. Жақсы, Айсұлу ханым, бұл мәселеге байланысты өзіңіздің қосар ойыңыз болса, айтсаңыз, сіздердің университеттеріңіз қандай жоғарғы әлемдік оқу орындарымен осы сала бойынша қазір қарым қатынас орнатқан? Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде осы ядролық физика мамандығы бойынша жаңағы үш деңгейлі білім беру бағдарламасы қалыптасқан дедім ғой. Осы бағытта осы мамандықтарға арналған жаңағы іс тәжірибелер білім беру бағдарламаларында қарастырылған және жаңағы шетелге тағылымдамадан өтуге барады магистранттарымыз, докторанттарымыз. Қандай-қандай мемлекеттерден өтіп жатыр? Одан бөлек біздің кафедрамызда шақыртылған профессорларда дәріс оқиды. Ол Жапониядан, Жапониядан, Түркия мемлекетінен жаңағы аудиторияда келіп кәдімгі офлайн және онлайн байланысқа да шығып осындай бізде одан бөлек тағы да мынау Ресейдің ғалымдары біздің жаңағы білім алушыларымыздың жаңағы ең жоғарғы көрсеткішті көрсеткен жаңағы жақсы оқитын студенттеріміз Дубна қаласына барып 5-ші курсты сол жақта оқиды. Иә, ол Дубнадан бір Ресейден бір диплом біздің елімізге келіп біздің өзіміздің кафедрамыздан тағы да бір диплом алуға осындай қос дипломды білім беру бағдарламасы бар. Енді шетел мен жаңағы
негізінде айтылып жатыр ғой, осы атом электр станциясын қай мемлекет алады, салуды сол мемлекетке жас ғалымдарды, кадрлерді тәжірибеден өткізуге жібереді, оқытады, өздері біліктілігін арттыруға жібереді деген сондай жоспар бар. Жақсы. Онда қадірменді спикерлер, мына бүгінгі тақырыпқа байланысты өз ой-пікірлеріңізбен, ұсыныстарыңызбен бөліскендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирде тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар. We'll be right back.